Ассаламу алейкум, талғамы талдан биік телекөрермендер. Эфирде «Рухани жаңғыру ұлт болашағы» бағдарламасы. «Рухани жаңғыру» бағдарламасының аясында көзі қарақты көрерменге жол тартқан бағдарламамыздың кезекті санында «Жастар жылының» аясында белгілі бір жетістікке жеткен Ақмола облысының жастары жайында сыр шертетін боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Ақмола облысының жас шайыры, өр рухты ақын, республикалық және облыстық мүшәйралардың бірнеше мәрте жеңімпазы Табысбек Үсен. Уа, қайырлы уақыт, қайда кетіп барасың? Кім жазады жүректердің жарасын? Кім басады өкініштің өксігін, ем болама есептеулі бес күнім? Неге біздер үлгірмейміз кешіріп, неге менің жанарымның ішінде сол қызылғы кемсеңдейді кешқұрым? Уай, уақыт мейірлі. Кім береді өткен өмір есебін? Кім қартады ұры түндер кеселін? Жарқ-жарқ етіп мәнсап қоған маңдайлар қашан ұқпақ? Бәрі жалған екенін. Уай, уақыт мейірлі. Кім іздейді армандарды жоғалған? Кім іздейді тағдырларды тоналған? Қанша үміт үзілуде зорығып ізгілікке жол алған? Неге мына күз келді де ертерек қызғалдақты алып кетті көгалдан? Сол болды ма мазаға? Неге том-том кітаптардың ішінде күрсінеді қара сөздің мазары? О, не үшін түнге малып қаламын, қара шығым, айға өлең жазады? Алғашқы өлеңді осы Жанайдар Мусин атындағы педагогикалық колледжге оқуға түскен кезде сонда бастадық. Онда Сәкен Жүнісовті тану, ғылыми танымдық зертханасын құрдық. Сол кездегі алғашқы менің ұстазым негізінен Гүлжан Атырмағанбетқызы болды. Сол Гүлжан Атырмағанбетқызы екеуміз бірлесіп біраз шаруалар атқардық. Сол кезде алғашқы өлеңдер жазыла бастады. Сәкенді тану жолындағы Сәкенге арнау алғашқы өлеңім болды. Сәкен Жүнісовке арнау. Содан бастап Көкшетаудың жас ақындарымен, сол кездегі дүркіреп жүрген Мерген Тоқсанбай, Қуаныш Оспандармен араласып, солардың қатарына ілігіп, және алдымыздағы ағаларымыз Алмаз Темірбай, Арман Бердалин, ол кезде Бауыржан Қарағызыл да Көкшетауда болатын. Сол кісілердің алдынан өтіп, ол кісілердің берген тәлім тәрбиесін, сол кісілердің берген нұсқауымен жүрдік. Әрине, бір Көкшетаудан басталды оның бәрі. Қандай да бір сөзің елге жарамды болса, бір сөзің елдің бір ауырып тұрған жеріне ем болып тиетін болса, ол мың кітап жазсаң да соның бір сөзі халықтың игілігіне болса, біздің бар мақсат, мұратымыз осы. Мың рет ойлан, жүз рет толған бәрібір, тіршілік деген қара торғайдың әні бұл. Ышқынып тұрып айқайға басып жылайсың, адам сенгісіз асқарға шығып құлайсың. Құмырсқаның тірлігін көріп күлесің, несіне олай күресің, өйткені кеше қанша ақыл қайратың болса да, дәл сол жәндіктей бірлігін жоғын білесің. Түндіктің бауын тұсауған кезде ағытып, кеш батса болды кердөнеңді мінесің. Ұрпағымын деп ұлы даулы халықтың ұлықтың барып босағасына үресің. Несіне олай үресің? Өйткені кеше бүлтірік кезде бірлігіңді жоғалтқаныңды білесің бәрін. Құдайдың нені берерін, бақыттың қайдан келерін, халықтың неге сенерін. Сондықтан шығар марқаның, кештеу шешесің көгенін. Өлең қаншалықты биік болса, сен соншалықты биік болу керексің. Ал өлең биікте тұрып, өзіңнің ішкі жан дүниең соған сай келмесе, өлеңдегі мінезің өзіңде болмаса, өлеңдегі табиғат өзіңде болмаса, онда өлең жазу қажет жоқ. Мен Құдайдың ойымын, менің ойым өлеңім. Тәнім тауып алады өзіне тән керегін, жүрек өзі біледі, нені сүйіп сезерін,
Мен бір бөлек әлемін сұрамаңдар себебін. Кеңістікке қонады, кірпігіме қаласам. Содан кейін еркелеп періштемен санасам. Мынау өмір кәдімгі, сәтсіз елес тәрізді. Ой көзімен қарасаң. Мен жарықпын, сәулемін, адам атын жамылған жоқтан бар боп табылған. Мен тағдырмын дерексіз, топыраққа жазылған. Өңіріміздің дарыны стрит воркаунт бойынша Ақмола облысының бас бапкері және жетекшісі әлем чемпионы Ибрагимов Имран. Стрит воркаут — это такой вид направления, когда стрит воркаут бұл емін-еркін спорттың түрі, яғни бұл спортпен адам кез келген жерде айналыса алады. Мысалы, көше гимнастикасы мен фитнеспен айналысатын адамның белгілі бір дайындалатын орны, оның құралдары болуы шарт. Ал воркаутпен шұғылдану үшін тек турник қана керек. Сондықтан да бұл спорттың түрі әлемде барынша танымал және жастардың арасында кеңінен таралған болып есептеледі. Воркаут бұл менің өмірім, менің мансабым. Мен осы спорт түрімен өмір сүремін және ол маған үлкен күш береді. Жастар жылы аясында маған өте көп көмектескен еді. Ақмола облысының әкімі Ермек Маржықпаевтың, Көкшетау қаласының әкімі Амангелді Смайловтың демеуі қатты сезілді. Қазіргі таңда мен стрит воркаут бойынша Ақмола облысының бас бапкері мен жетекшісі болып келемін. Бұл мен үшін үлкен абырой. Ақмола облысының үкілеген үміті «Жас қанат 2019» республикалық байқауының үшінші орын иегері талантты жас әнші Балтабаев Әділ Серікұлы. Алты жастан бері ән айтып келем. Өзі бала кезден музыкаға жақын екенім сезіндім. Оны алғаш байқаған менің әжем болатын. Сол менің әжем бала кезден мені ауылдан Көкшетау қаласына ең алғашқы вокал үйірмесіне апарған болатын. Қыстың суығына қарамай, немесе көктемнің жаңағы сазына қарамай мені өзі қолдан жетектеп, осы Көкшетаудағы Арида Шарасбайқызы дейтін өңірімізде танымал вокал мұғаліміне апарған болатын. Сол кісіден мен ең алғашқы вокал сабағын алған болатын. Содан бері талай халықаралық, республикалық конкурстарға қатысып, солардан ең басында әрине енді жүлделі орын алу деген ол қиын. Бірақ дегенмен де жаңағы сабақтардың арқасында, өзімнің талпын тыныстарымның арқасында республикалықтан және Болгариядан ең алғашқы менің халықаралық конкурсымның Болгариядан
гран-при алған болатын. Әрине енді өнерде жүрген әр адам өзінің эмоциясын, өзінің ішкі жан құбылысын, енді өмірде болып жатқан нәрсенің барлығын әнге салып, өзінің эмоцияларыңды жеткізе аласың. Қуанып жатсаң, қуанышты әндерді айтасың, мұңайып жатсаң, немесе бір жас болғаннан кейін енді өмірде әртүрлі нәрсе болады. Махаббат жағынан, енді өмірде болып жатқан түрлі нәрселердің барлығын сен музыкаға салып, өзің пианиноға, гитараға салып, сүйемелдеп, өзің бір өздерінің жеке бір әндерің бар шығар, соларды айтып, енді жалпы енді ішкі құбылыстың барлығын көрсететін сол музыка ғой. Елбасымыз жастар жылын жариялағаннан бастап, шыны керек бір қолдауды сезіндік. Оқып жатқан университеттен, жұмыс істеп жатқан орнынан, бүкіл жерден сол жастар жылын аясында неше түрлі конкурстарға қатыстық, неше түрлі форумдарға жақындаған амына Қостанайдағы елбасының қатысуы мен халықаралық форумға барып келдік, сол жастар жылы аясында өткен болатын. Менің арманым, әр музыканттың ең бірінші арманы, енді әрине біз конкурстарға қатысқаннан кейін басқа біреулердің әндерін айтамыз. Менің жеке арманым өзімді кәсіби әнші ретінде, жеке бір әртіс тұлға ретінде елме өзім тыңдармандарыма көрсете білу, жеке альбомымды шығару, менің әндерімді, менің музыкамды, менің жалпы өнерімді басқа біреулері тыңдаса, және де сол тыңдағаннан бір эмоция, бір әсер алса, мен үшін одан асқан бақыт жоқ деп ойлаймын. Республикасының бірінші президенті елбасы ағымдағы жылды жастар жылы деп жариялағаны бәрімізге белгілі. Осыған орай үкімет жастар жылын іске асыру бойынша тиісті жол картасын қабылдады. Аталған жол картасы мемлекеттік жастармен бірге атқаратын жұмыстың бағыттары мен бағдарламаларын көрсетті. Негізінен жол картасы 5 бағыттан тұрады. Бірінші бағыт ол жастарды тұрғын үймен қамтамасыз ету, екінші бағыт жастарды жұмыспен қамту, үшінші бағыт білім беру мен волонтерлық еріктілер қозғалысын дамыту, төртінші бағыт жастардың әлеуметтік белсенділігін дамыту, бесінші бағыт жас отбасының денсаулықты және әлеуметтік инклюзивтік патриоттық тәрбиені қолдау бойынша іс-шараларды жүзеге асыру. Ақмола облысында жастар жылы аясында жастарды жан-жақты қолдауға бағытталған бағдарламаларды іске асыру бойынша қажетті жұмыс жүргізілуде. Ақмола облысында 146 мыңға жуық жастар тұрады. Бұл облыс халқының жалпы санының 20%. Қала жастарының үлесі 45%, ауыл жастарының үлесі 55% құрайды. Облыстың аудан және қалаларында 17 жастар ресурстық орталықтар бар. Сонымен қатар облыс бойынша шамамен 24 қоғамдық бірлестіктер қызмет атқарып, өзінің жастар саясатына үлестерін қосып жатыр. Рухани жаңғыру ұлт болашағы бағдарламасының кезекті санында біз жастар жылының аясында белгілі бір жетістікке жеткен Ақмола облысының жастары жайында сыр шерткен едік. Сау, саламатта болыңыздар.